Mikrofonun bağlısı, mesajı verirsin ba. Maxon, assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Kalaysın? Jaylap jürüp atırmız. Kolunda ne? Tonatkış. Bazar. O, kameranı salkın ıstau kerek, durus. Kettik. Ya, jazdın soñğı jeksenbisi, sondıqtan demalıp ülgeru kerek biz. Menin astında bugün su jaña Chevrolet Tracker. Қозғалғыш көлемі қандай білесің бе? Білмеймін. 1 литр. Сок сияқты. Дамастақ сияқты 3 цилиндр. Оның бәрін толығырақ қазір айтам. Алматының жанындағы керемет демалыс орнына барамыз. Маршрутты түсіндірем. Кеттік. Бұл өмір кімде бос, кімде жарқын. Кімде тез, кімде сүйреледі хақын. Кімде шын, кімде өтірік басым күші не дегенмен шындық дұрыс болса да дәм ашы қаптап адамды ғасырмен өтірік ақтап өз жолын оңынан солына қарай. Өткенде Ташкентке барғанда трекерді көп көрдік қой, Макс? Ал Қазақстанда мынау бірінші трекер. Эксклюзив планша айтқанда. Ең бірінші пресс-паркта көлікті маған берді Шевроле. Өте қуаныштымын. Және бағасын да мен бірінші оп білдім. Бұның екі комплектациясы бар. LT және LT Redline. Мынау LT Redline әрине максималды комплектация. Бағасы 8 миллион 800 мың теңге. Әшейін LT 8 миллион 600 мың тұрады. Яғни көлік қатты қымбаттамаған. Бас жоқ шегірткелер неге секірмейді? Қорқтар неге билемейді? Әңгімемен қарағанда таш шау аламын. Таш шаралат сөзім ашта қалам. Бірақ улы-улы-улы сөздерін тарайды. Құлығыңды шұлығыңмен атасыра. Межелеген жерімізге ешқандай кептеліссіз Жандосов көшесімен баруға болатын еді. Біз әдейі осы жолды таңдадық. Жолда Алтын Ордада тоқтап қаскелеңде мини тест-драйв жасап жету үшін. Өмірді көрсетейін деп шештік. Қазір Танзания, Африка мемлекетінде емес, біз Алтын Ордадамыз. Видео білім күні қарсаңында түсірілген. Баласына мектеп киімі мен құрал жабдық іздеген ата-аналар қаланың түкпір-түкпірінен Алтын Ордаға ағылып жатыр. Қайдағы санитарлық норма? Біреуге мал қайғы, біреуге жан қайғы. Аномалия аймағында бәрі жұмыс істеп тұр. Бұл жерде коронавирус бетіп айналып өтеді екен. Демалыс күндері адамдар саудасын жасап, нанға ақша тауып атыр. Мына нәрсе түсініксіз. Неге билік оқу жылы алдында жәрменкелер жасамаған? Әлде бұл лобби ма? Кісілер мына жақтан ғана тауар алу керек пе? Базар маңындағы көлік торабын салу жұмысы да сағыз сияқты созылып кетті. Дубайдан 150 өндіс, 70 Бангладеш пен 50 пәкістандықты әкеліп жұмысқа салсаң, нысанды 2 аптада тапсыратын еді. Қазавтожолдың мәліметінше, базар иелерімен келісімге келу қиын болғандықтан құрылыстың жыры көбейді. Аталған жол бөлігі 2021 жылы толығымен бітуі тиіс делінген. Әй қайдам, Хеопс пирамидасы мынадан жылдам салынған шығар. Уф, бір табақ негатив жеп алам десең, Алтын Ордадан өт. Қаскелеңге кірдік. Айтпақшы, Макс, білесің ба, атауы қайдан шыққан Қаскелеңнің? Қаскелең, Мұқыры, Шонжы, Боралдай дегеннің бәрі Жоңғар батырларының есімі. Жо, достар, Қаскелеңде шолу түсірмейміз деп шештік. Әдемі локация жоқ, оған сай. Мінекей Алматыда 27 жыл өмір сүріп, қаладан 25-30 шақырым жердегі әдемі демалыс орнында болмаппын. Егер Алматы тұрғындары мені көретін болса, байқасыз жаным ау. Жолдың ортасына шығып алған ба? Алматылық көлік жүргізушілеріне айтарым, егер әдемі локация іздесеңіздер, қаладан 25 шақырым жерде күшті демалыс орны бар. Қазір көрсетеміз қандай екен. Қаскелең шатқалына жету үшін Каменка, Ақжар, Қырғауыттан өтесің. Доланға бұрылыс тартта қалдырып, 1,5 километрден кейін тауға бағыт аласың. Посттан өткен соң кез келген демалыс орнын таңдауға болады. Ох, Ақсай шатқалында керемет жер таптық. Киіз үй деген тамаша емес пе? Бүгінгі шолуды Қазақстан Республикасы тәуелсіздігінің 30 жылдығына арнадым. Биыл өндіріс қарқынды дамып жатыр. Осы күнге дейін 2021 жылы біз 60 мың жаңа машина шығардық. Мінекей, жаңа Chevrolet Tracker
Сарарка автопромда құрастырылып жатыр. Шамдары толықтай жарық диодты, агрессивті бампер, шанақтық панельдегі сызықтары, артқы спойлер мен жебедей силуэті спорттық стилін айқындап тұр. Экстерьердегі қызыл акценттерді қараңыз. Мынау Equinox-тағы сияқты жапсырма емес, кәдімгі пластик деталь. Қараланған дискіде де екі сызық бар. Радиатор торындағы қызыл сызық ұзыннан ұзын жалғасады, ал ортасындағы Chevrolet белгісі қараланған. Яғни бұл да жоғары комплектация екенін білдіртіп тұрған нәрсе. Toyota Tracker-дің тағы бір комплектациясы қосылады. Ода не ерекшелік? Климат контроль орнатылады, орындықтар эко-былғарымен қапталады, хром детальдардың саны көбейеді және орындықтың электрожетегі қосылады. Саймандар панелі комбинацияланған, спидометр мен тахометр екі шетінде, ортада ақпарат тақтайшасы. Әзірше русификацияланбаған. 8 дюймдық мониторы Apple CarPlay мен Android Auto-ны қолдап тұр. 2 USB порт алдында, 2 USB порт артында. Тағы айтам, климат контроль әзірше жоқ. Мұнда кәдімгі стандартты шайбамен жұмыс істейтін кондиционер. Басқа не көріп тұрмын? Бағыттық тұрақтылықты сөндіру түймесі, ортада 2 стақан қойғыш. Кілті әдемі екен. Автомат интрегі классикалық, бірақ маған ұнамайтыны кобальттағы сияқты мануалға түсіп кетеді, соңына дейін тартсаң. Шынтақ тіреуішті біраз зат сияды, орындығы ыңғайлы, бүйірлік тіреуішімен, және қараңыздар, өзі комбинацияланған. Айбы артта қанша орын бар? Қазір өз артымда өзім жайғастым деп есептейік. Аяқты орындықтың астына салып жіберіп, комфортты отыруға болады. Біздің таразға барғанымыз есіңде ме, Боламен? Иә. Артқы орындығы тақтай сияқты еді ғой. Мынаңқы жұп-жұмсақ. Жүк салғыш қақпағы электромеханикалы. Біраз заттарымыз сыйып кетті. Жалпы машина 4 адамға жолда комфортты, алыс және қысқа дистанцияда. Отбасылық кроссовер ретінде жарамды. Неге жоқ? Жаңа трекерде Apple CarPlay мен Android Auto-ны қолдайтын 8 дюймдық монитор бар, ал ең бастысы панорама. 8,5 миллионға ешкім панорама бермейді. Кәбап пісіргенде ең басты нәрсе маңғалды тазаламау. Кір қожалақ болып тұру керек, әбден май сіңіп кеткен болса, ет дәмді болады. Мынау бірінші партия, екіншісі күтіп тұр. Рахмет. Жалпы модель өте технологиялы озық. 1 литрлі турбо қозғалтқышы 125 ат күшін береді. 100-ге рестерме қанша жеді? 5,5 литр. Бензинді дамастан аз ғой. Ол аздай старт-стоп жүйесі бар. Яғни тағы да үнемдеуге мүмкіндік бар. Трансмиссиясы 6 сатылы гидротрансформаторлы автомат. ABS, ESP, тауға шығу көмекшісі орнатылған. Volkswagen Golf пен соңғы Polo-ның 1.4 TSI турбомоторы бізге жақсы таныс, иә? Ол да 125 ат күшін береді. Сонда қарасаңыздар, салыстырма ретінде. Chevrolet-нің 3 цилиндрлі 1 литрлі қозғалтқышы тура сондай күш беріп тұр. Қаншалықты шыдамды және ресурсты болады дейсіздер ме? Қарау керек, бақылау керек. 1-2 жылдан кейін білетін боламыз. Жаңа трекердің клиренсі 160 мм. Монопривод, яғни алдыңғы жетек. Жалпы Chevrolet-нің мотор құрастырудағы батылдығы мен қайсарлығы маған қатты ұнайды. Malibu-ға 2 литр турбо қойды, 3,5 литрлі Camry жүріп жіберді. Equinox-қа тура сол моторды қойған, класстағы ең қарқынды мотор атанды. Енді мінекей, 1 литр турбо. Та-дам! Кәбап дайын болды. Макс, кел асқа. Керемет түскен. Ал жігіттер, аспен бірге контентті де қорытайық. Биылғы жазда не орындалды, не жүзеге аспай қалды, сол туралы баяндасам. Дубайға бардық. Сіздер көптен бері сұраған Геленвагенді түсірдік. Тағы бір шығарылым күтіп тұр Дубайдан бұйыртса. Ақтауға барып келдік. Ол жақтан бір емес екі материал алып келген жайымыз бар. Келесі жылға одан да алыс қызық мемлекеттерге барсақ, мұхит ассақ,
Шығыс Азияны көрсетсек керемет болатын еді. Экология туралы бір тақырып қозғағым келіп тұр. Жігіттер, бәріміз демалғанды жақсы көреміз, қаланың сыртына барамыз, иә. Өзімізбен бірталай пластик апарамыз. Қағаз енді эко саналады ғой, мынау сияқты құтыны далада лақтырмайықшы, өтініш. Біздің үйіміз пәтеріміздің қабырғасымен немесе жер үйдің қоршауымен шектелмейді. Біздің үйіміз мемлекетіміз. Кейде ана теңізге барасың, жағалауында қоқыс шашылып жатқанын көргенде жылағың келеді. Өткенде Каспийге бардым, адамдар демалады, ішеді, шатты, сол жерде қоқысты қалдырып кетеді. Болмайды ғой олай. Достар, бұл материалды толыққанды тест-драйв деп қабылдамаңыздар. Макс екеміз демалып жүріп, байқамастан шағын шолу жасап жібердік. Егер қызық болса, керек десеңіз, Қасколеса KZ арнасында жүрісі қарқынғанда екен түсіндіріп, үлкен тест-драйв ұйымдастырып береміз. Әзірше осы, келесіде көріскенше аман сау болайық. Авто жексенбі жалғаса берсін.